Армысыздар, арнамыздың тікелей эфирінде сөзіңіз аузыңызда хабары, студияда журналист Ыбырай Райымқұлов. Осы ертең ғана басталатын қараша айының 9-ы мен 10-ы аралығында Ресейдің Сочи қаласында самбодан әлем чемпионаты өтетін болады. Осыған орай қазіргі кезде еліміздің құрама командасы осы спорт түрінен біздің Ақтөбеде бас қосып, жаттығуларын жалғастырып жатыр, әзірліктерін пысықтап ертең өтетін әлемдік додаға. Осыған орай студиямызға шақырылған қонағымыз Ақтөбе облысы ерлер арасындағы самбодан аға жаттықтырушы Ағаділ Убайып мырза. Ағаділ, қош келіпсіз. Жалпы әлем чемпионатына баратын құрама сапында кімдер бар? Біздің Ақтөбе облысының өкілдері бар ма? Жалпы дайындық қалай жүріп жатыр? Қай жерде жүріп жатыр? Сол туралы айтып өтсеңіз. Енді қазан айының 26-сы мен қараша айының 8 аралығында ерлер, әйелдер және де әскери самбодан құрама командасы Ақтөбеде бас қосып оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Оқу-жаттығу жиыны басталды. Өз деңгейінде қарқынды өтіп жатыр. Енді бұл самбо күресіне ерлер арасында Ақтөбе Қазақстан құрама командасының сапында Ақтөбенің екі палуаны бар. Ол 57 келіде Асқанбай Исатай, биылғы Қазақстан Республикасының жеңімпазы, Азия чемпионатының күміс жүлдегері, кеше Түркімене Ашхабад қаласында өткен Азия ойындарының қола жүлдегері. Және де 62 келіде еліміздің бүгінгі таңда белді мүшесі, әлем чемпионатының екі дүркін қола жүлдегері, әлем кубогының иегері, Азия ойындарының биылғы Ашхабадта өткен жеңімпазы Есет Қуанып бар. Осы екі палуанымыз осы Қазақстан құрама командасымен қазір жаттығу жиынын бастап кетті. Және де әскери самбодан биыл біз өз елімізде өткен біріншілікте команда қосып, сол 62 келіде біздің жас палуанымыз Асауұлы Амандық деген жеңімпаз атанды. Ол да Азия ойындарына барып, кеше Ашхабад қаласында қола жүлдеге ие болды. Осы үш палуан Ақтөбенің намысын Қазақстан құрама командасында осы Ақтөбенің палуандары бар. Енді Қазақстан құрама командасына келу өтетін болсақ, бұл әлем чемпионаты жылына бір рет өтеді. Бұл әлем чемпионатына бір жыл бойы дайындалып, өзінің жаңағы халықаралық турнирлері бар, Азия чемпионаттары бар. Осыған қарап команда жасақталады. Бүгінгі таңда бірінші нөмір және де дайын палуандар әлем чемпионатында белдесуге рұқсат алады. Сол енді биыл әлем чемпионатына құрама команданың дайындығы жаман емес. Ол құрама команданың сапында ерлер арасында 52 келіде Бейімбет Қанжанов деген бар, әлем чемпионы 2015 жылы. Осы палуанға көп көңіл бөліп, биыл екінші рет әлем чемпионы атануға тағы да өзінің барын салады деп ойлаймыз. Және де 62 келіде жаңа айтып өткен еліміздің белді палуаны, Ақтөбе облысының палуаны Қуанов Есетке де биыл сондай зор үміт артылып отыр. Енді әлем чемпионатында екі дүркін қола жүлдегері, биыл Азия ойындарын жеңтенді жаңа бағы мен бабы жанып жатса, Ақтөбе жұртына Асхат Чахаров деген әлемнің үш дүркін жеңімпазы бар. Самбо, Қазақтың самбо тарихында тұңғыш үш дүркін әлем чемпионы. Сол ағасынан кейін мына арамызға осындай жыл салып 13 жыл өтіпті, сол ағасы сияқты әлем чемпионы болғысы келеді. Сондай мақсатпен қазір дайындалып отырық. Дайындығымыз жаман емес. Енді Ағаділ, қазір кезде осы самбо күрес түрінен Қазақстан құрамасына қарсылас болатын. Жалпы осы самбо түрінің жақсы дамыған ел қандай елдер, соны атап өтсеңіз? Қарсыластарыңыз кімдер, жалпы басты қарсыластар? Енді самбо ол ежелден келе жатқан спорттың бір түрі. Биыл енді қуанта кетерлік жай, ол Азия ойындарына кірді. Енді Азия ойындарының ар жағы өздеріңіз білесіздер, ол олимпиада ойындары. Енді 80 жылдық тарихы бар спорттың түрі. Ол енді атап өтетін болса, кейін алғашқы осы самбо Ресей елінен дамыған, ары қарай қарқым алып солай бұрынғы жаңағы СНГ дейміз ғой, сол елдерде, сосын қазір Европада жақсы дамып жатыр, Африка елдерінде. Енді бірден бір біздің қазақ еліне қарсылас болатындар сол Ресей, Әзірбайжан, Грузия палуандары, сосын Беларусия, Украина, сосын Азияға келетін болсақ, ол Моңғолия, Тәжікстан, Түркімене, Өзбекстан және де көптеген елдер бар. Сосын әлем чемпионатына ол әр елдің мықтылары келеді.
жерде ол жаңа темная лошадка дейді ғой. Жарып шығатын, аяғасына жарып шығатын палуандар да болады. Жас палуандар өсіп келатыр қазір. Енді бақ жанама, бап жанама дейді. Бабымен бақ жанаватса көреміз енді. Енді тағы бір сұрақ ол мына самбо күрес түрінен біздің Ақтөбе облысында әлемдік жарыстарда немесе осы Азия ойындарында осыдан бірқатар жылдар бұрын жақсы өнер көрсеткен қыздарымыз да болды. Қазір кезде енді осы қыздар арасындағы самбода біздің бөліп жарып айтатын спортшыларымыз бар ма Ақтөбе облысында? Алдынан алдағы уақытта өздерінен үміт күттіретін. Енді ол самбо күресі жаңа ерлер әйелдер арасында Ақтөбе өңірінде батыс өңірінде жақсы дамыған. Оның айғағы жаңа самбо күресінен әлем чемпионы Асхат Шахаров бар. Әйелдер арасында әлем чемпионы Раиса Балиева бар. Күміс жүлдегер Байколова Айгүл бар. Сосын қола жүлдегер Ситимова Анар бар. Қазір бүгінгі таңда енді жақсы жас палуандарымыз жастар арасында, жасөспірімдер арасында өсіп келеді. Бүгінгі таңда болашақта осы ағалар сияқты, осы апалар сияқты жас палуан қыздар шығады деген ойдамыз. Енді қазір бүгінгі таңда самбо күресінен Айгүл Байколова өзінің әлем чемпионаты 2015 жылы күміс жүлдегер атанып өтті. Қазір шамалы жарақатына байланысты міне қазір не жаттығуын тұрғылықты дайындалып отыр. Енді алдағы ел чемпионатына өтіп келесі жылы Азия ойындары бар. Әлем чемпионат келесі жылда сол Айгүл Байколованы үлкен биік ареналарды көріп қаламыз. Енді соңғы сұрақ ол мына осы самбо күресімен айналысып жүрген жастардың арасынан жаңағы дарынды балаларды сіздер қалай таңдайсыздар? Жалпы облыста осы самбо спорт түрінің дамып өркендеуі қандай дәрежеде? Енді Ақтөбе өңірі бойынша самбо дзюдо күресі қарқынды бір деңгейде дамып келатыр. Енді дзюдо ол олимпиада спорт түрі. Енді ол қазір осы Ақтөбе өңірі бойынша жақсы қарқынды дамуда. Енді ондай палуандарды таңдап алу үшін әр балалар жасөспірімдер спорт мектебінде қыркүйек айында іріктеулер басталады. Осыған қарсы ішкі біріншіліктер өтеді, қала біріншіліктері, облыс біріншіліктері, сосын халықаралық республикалық турнирлер болады. Соған қарап жақсы іріктеулер өткеннен кейін оны Қазақстан біріншіліктеріне апарамыз. Ары қарай қадам осы Қазақстан біріншіліктерінен басталады. Содан жақсы көзге түскен палуандарды ары қарай дайындап оқу жаттығу жиынына апарып, ары қарай үлкен турнирлерге дайындап осындайдан тәрбиелейміз. Көп-көп рахмет, ағаділ уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп сол мына ертең өтетін дүбірлі дода туралы әңгімелеп бергеніңіз үшін. Енді біз сіздерге, жалпы сізге, сіздің спортшыларыңызға, жалпы еліміздің құрама командасына әлем чемпионатында тек жеңіс тілейміз. Сәттілік. Ал құрметті телекөрермендер, осымен бүгін хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.